Ғалымтордың бетін аша қалсаңыз, көріпкелдердің жарнамасына тұнып тұр. Әсерлі музыкамен әрленіп, көзін жауын алатын сайттар көз еліктіреді. Олардың қайсысы шынайы, қайсысы алаяқ, ажырату мүмкін емес. Себебі оларға әй дейтін әже, қой дейтін қожа жоқ. Сондықтан бүгін біз үш бірдей сәуегейді сынға алмақпыз. Олар кейіпкеріміз Құралайдың өткен өміріне қатысты нақты не айтар екен? Апа, сәлеметсіз бе? Саламатсыңдар. Маған салып берсеңіз. Менің аты жөнім Құралай Ашымова, жасым 43-те. 32-33 солай примерно. 30-да насып қалған шығарсың енді. 40-қа келіп қалдың ба? Телевидение саласында жұмыс істеймін. Бірақ та басқа да жұмыстарды кезінде атқардым. Шындығында көп орын ауыстырғансыз, өзгерістер әлі болады. Әрдайым маңайыңызда адам көп және тақырыптар жиі өзгеріп тұрады. Бұл Алматыда көп жұмыс істеген жоқсың ғой. Байқаған боларсыздар, Гүлнар мен Гуля ханым дұрыс болжам жасай алмады. Екі рет отбасын құрдым. Жолдасыңыз, по-моему, қазір жаныңызда жоқ. Сізде қазір какой-то король бар, который ұнат қағасыз, сізге көп көмек береді дейді, финансы жағынан дейді. Бір еркекті ойлайсыз, оның жасы қаншада, аты кім, денесі ірі, бойы ұзын емес. Менің бойым ұзын, сондықтан да қысқа бойлы досым жоқ. Иығыңмен бірдей. Бірінші жұбайымнан үш балам бар. Бір ұл, 16 жастағы және екі қызым. Қыз перзенттіңіз бар ау деймін? Қанша балам бар? Қызыңызды көріп тұрмын, қыз бала бар дейді. Осы бір екі бала. 6 жасымда әкемнен айырылып қалдым, көз алдымда авариядан қайтыс болды. Сол сәттен бастап менің балалық шағым біткендей болды. Неге өмірің өзіліп, қайта жалғасы деп көрсеттір? Құралай, меніңше әке-шеше жағынан бір туысыңызды жоғалтқан сияқтысыз. Сіздің бала күніңізде қорқынышыңыз болған, көп нәрседен қорққансыз. Өткен өмірімде қиыншылықтар көп болған. 25 сол жастарында. Өткен өмірін ғана емес, болашағында болжап берген көріпкелдер кейіпкерімізге түрлі болжамды айтты. Отбасыңызда какой-то проблема бар. Сен жеке өміріңде қазір қиыншылықтар онша жоқ. Сізде қазір жаман стресс бар екен. Үлкен мақсат күтіп тұр сенде. Байқаған боларсыздар, кейіпкеріміздің өмірі жайлы үш сәуегей үш түрлі баяндап берді. Әрине, балгерлердің балдай сөзі құлағыңа майдай жағады. Сондықтан олардың айтқан сөзінің тек белгілі бір бөлігін ғана елеу керек шығар.